Батыл Тойтарыс 2022 ведомствоаралық стратегиялық оқу-жаттығу өтіп жатқан өңірлік қолбасшылықтың барлық полигондарында концерттік бағдарламалар ұйымдастырылуда. Кезекті концерт Әшебибі полигонда өтті. Онда оңтүстік өңірлік қолбасшылығының көркем өнерпаздар ұжымы өнер көрсетті. Полигондардағы жауынгерлік машиналармен қару-жарақтың гүрілі мен дүбірін әсем әуен мен ырғақты музыка алмастырды. Далалық жағдайда әскери қызметшіге дәл осындай концерт бой сергітуге мүмкіндік береді. Жан тебірентер әуендер әскери қызметшілердің көңіл күйін көтеріп шаршағанын басады, күш қуат береді. Өте жақсы, бүгін концерт өте жақсы болды. Бәріміз шаршағанымыздың бәрі басылып, әбден демалып қалдық. Біз осы концерттің арқасында өзіміздің рухымыз, духымыз көтеріліп, әлдеқайда дух өсе бастады. Сіздерге осы концертті ұйымдастырып құрғандарыңызға рахмет. Әскерилердің қызметін моральдық-психологиялық тұрғыда қамтамасыз ету жүйесі әскери қызметшілердің моральдық және жауынгерлік рухын қолдауға бағытталған. Офицер тәрбиешілер мен әскери психологтар оқу-жаттығу барысында әскери қызметшілердің сергек рухты, күш қайратты болу үшін үлкен жұмыстар атқаруда. Бүгінгі концерт маған өте қатты ұнады. Бүгінгі концертте өте қызықты, неше түрлі әндер болды. Адамды жігерлендіріп, күш қайрат беретін әндер болды. Неше түрлі билер болды, әртүрлі. Өте қатты ұнады. Әрқашан осындай концерт болып тұрса, өте жақсы болар еді. Әскери қызметшілер Батыл Тойтарыс 2022 оқу-жаттығу шеңберінде оқу-жауынгерлік міндеттерді әрдайым орындауға дайын екенін көрсетуде. Ал думанды кеш жауынгерлік рухының серпілуіне сеп болмақ. Келбет Шәмші, Жамбыл Ньюс.